Армысыздар, арнамыздын тикелей эфиринде сөзүңүз аузуңузда кабары, студияда журналист Ыбырай Райымкулов. Бүгүнкү кабарыбыз осу жаңы гана мареге жеткен окуучу жаштар арасындагы облустук айтыскер акындардын жарысынын бүтүү тууралуу, сол жарыстын барысы тууралуусунда болмок. Ол жөнүндө бүгүнкү студиябыздын коноктору облустук калк чыгармачылык орталыгынын маманы Уралбай Камитя жана осу жаңы гана биткен айтыстын жеңимпазы Нурбол инимиз аңгимелеп беретин болады. Ореке, энди өзүңүздөн баштайык. Жалпы бул эмне жарыс болду? Кимдер катышты? Осу жарысты уюмдаштыруу ой кайдан келди силерге? Бул Жыралбы Жамбыл деген энди бир 30 шакты жыл болуп калды. Дастурлуу өтүп туратын республикалык деңгээлдеги окуучу айтыскерлердин байкоо. Сонун бүгүн облустук кезеңинен өтүп отурмуз. Бул энди эң соңку кортундусу Алматы облусунда өтөт жыл сайын. Сол облустук кезең. Облустук кезеңге бүгүн аудандардан, каладан барлыгы 10 үмүткөр катышты. Бул айтысты осу облустук кезеңин өткөзөтүн мынау Актөбө Дарын кылымый системелик өңүрлүк кошумча билим берүү орталыгы бар. Сол орталык жылда-жылда уюмдаштырады. Сол 10 бала катышты бүгүн айтыска. Ичинде кыз балдар да бар, эр балдар да бар. Сол айтысты бүгүн жаңы гана кортундуладык. Сонун жүлдөгөрү менин касымда Актөбө Максат Кусайынов атындагы Актөбө Дарынды балдар мектеби интернатынын 11 класс окуучусу Нурбол Жаумбаев эрип келип отур. Бул Нурбол Жаумбаев өткөн жылы да осу облустук кезеңинин жеңимпазы болуп республикалык айтыска барган. Онда да 3-ші орын алып келген республикалык кезеңінен. Осындай жалпы айтыстың сипаты. Енді Нурбол, өзіңе ауыссақ, жалпы айтыспен қашаннан бері айналысып жүрсің? Жалпы неліктен осы айтысқа бой ұрдың? Мына 8-ші сыныпта оқып жүрген кезде осы Уралбай Камитя Еркіндік қыран шарықтады тәуелсіздік күніне арналған облыстық студенттер мен оқушылар арасындағы айтыс өткізді облыстық деңгейде. Сол айтысқа осы біршама оқушылар және студенттер қатысты. Сол айтыста 3-ші орынды иеленіп, содан кейінгі болатын айтыстарға қызығушылық танытып, бірте-бірте оқушылар айтысына қатысып, оқушылар мен студенттер арасында жарыстар ашып, осылай ілесіп кете бердік. Қызығушылық сол сәттен басталды. Бұл жерде бір айта кететін нәрсе, мен қалай келдім дегенде бұл хабарға. Мен жаңағы облыстық халық шығармашылығы орталығында жас айтыскерлер мектебі деген үйірменің жетекшісі едім. Сонан кейін жаңағы Ақтөбе Дарын ғылыми орталығы мені осы айтысқа білікті маман ретінде қазылыққа шақырып отырады жыл сайын. Сонымен бірге мен осы халық шығармашылық орталығында жаңағы үйірмен болғандықтан осы Нурбол тағы да бірнеше бүгін сайысқа қатысқан балалардың ұстазы міне. Соны. Енді Нурбол, өзіңе сұрақ, жалпы осы айтыс өнерінде өзіңе үлгі тұтарлық ағаларың бар ма? Кімдерге еліктейсің? Кімдер секілді айтыскер ақын болғың келеді? Айта берсек, оның жақсы ақындар көп деген болса, өзіміздің Ақтөбе өңірінен шыққан жақсы ақындарды атап өту керек. Мысалы, кеше бабамыз Нұрпейіс Байғайынды, енді Ақтөбенің ақындары пір тұтады. Сол Алматы үшін мысалы Жетісудың ақыны деп Жамбылда айтатын болса, Ақтөбе дегенде Нұрпейіс Байғайын еске түседі. Ал қазіргі ақындардың ішінен Ақтөбеде Жәнібек Бейітов, Аян Сейітов секілді өте жақсы ақындар бар. Ал енді Ореке, өзіңе ауысайық, жаңа өзіңіз айтып отырған үйірмен бар дейсіз халық шығармашылық орталығында. Сол үйірменің жұмысы жалпы қалай? Енді біз ештеңе білмей көрмей отырған жоқпыз, жалпы естуіміз бар сол үйірменің жұмыс жасайтыны. Жалпы сіздің осы Ақтөбе облысында, осы өңірімізде айтыстың өрісін кеңейтуге атсалысып жүрген азаматсыз. Жалпы өзіңіздің сіздің жеке пікіріңіз бойынша қазір бізде осы біздің аймақта осы айтыс өнеріне деген көзқарас қандай? Жалпы осы өнердің даму деңгейі қандай? Қандай баға берер едіңіз? Мемлекет тарапынан қарасу бар ма? Шығармашылық үйіне 2014 жылы мен жұмысқа келгем. Сол кезде жаңағы үйірмені аштым да балалар жинақтадым. Балалар жинап алу үшін бұрында менің тәжірибем бар еді, шәкірт оқытқан. Бұрын Қазанғап мектебінде болған сондай айтыс классым. Соған байланысты мен келдім де бірден осы Еркіндік қыраны шарықта деп жаңағы Нұрбол айтып отқан студенттер мен оқушылар арасында айтыс ұйымдастырдым. Осыдан өткізгеннен кейін балаларға айттым, ал мен осымен жұмыс жасайын деп отырмын. Сендер маған қалай шәкірт болуға
келісесіңдер ма, бұл жерде жаңағы шығармашылық ұйымының директорының қолдауы бар, ақысыз пұлсыз оқытам, сендерді оқытқаным үшін маған жалақы төленеді, солай-солай. Сонымен не керек, балалардың бір қатары маған шәкірт болып сол жерде келісті, сосын сырттан тағы да естіп білгендер қатарға қосыла бастады. Және мен осы айтысты алып жүрумен бірге, тек үйірме мен шектеліп қалған жоқпын. Мен жалпы облыстың айтыскерлерін жинап алдым да, бәріміз бірігіп, сол отырыс жасап, жиналыс хаттама толтырып, біз облыстың басшысына Бердібек Сапарбаевқа хат жолдадық. Бізде Ақтөбеде айтыскер ақын жоқ емес, бар. Бірақ бізде өткізілетін айтыс жоқ. Сондықтан біздің ақындарымыз сыртқа шығып дұрыс көрсетілмей, көрінбей жатыр деп. Сонымен не керек, жаңа жерде өзіміз кесте жасап, мынау 12 ауданның 10 ауданын алдық. Соның ішінде Шалқар, Арғыс сияқты өздері айтыс жасайтын аудандарды қолқалаған жоқ. Біз өмір бірде бір айтыс өтпеген мына біздің солтүстік аудандар бар. Осылардың бәрін тізімге кіргізіп, ал жүлде қорына осындай ақша керек шамамен. Біз сосын осындай ақын алып барып айтыстарды ұйымдастырамыз. Сол қатымыз қолдау тапты әкімнен, сонан кейін аудан әкімдіктеріне, қала әкімдігіне тапсырма берілді. Сонымен бір жылда 7 айтыстан, келер жылында тағы да өз өтініштерімен 6 айтыс өтті өткен жылы. Үстіп-үстіп біздің ақтөбелік айтыскерлер төселді. Соның қазір алдында жарқырап жүрген Ершат Қайболдин деген әніміз бар. Өткен жылдың өзінде республикалық үлкен ақындар қатысқан айтысты 2 рет 3-ші орынды алды. Одан аймақтық айтыстар болады. Солардан жүлде алып жүрген Данияр Алдабергенов деген, Нартай Тілеуқұл деген, Жәнібек Бейбітов деген ақындарымыз бар иә. Осылай біздің айтыскерлер қазір бұрынғыдай республикалық айтыс өтсе біздің ақтөбелік айтыскер орын алмай қалады ау, ана мынау деп уайымдап отырмаймыз, тақымымызды қысып қалып. Тақым қыстық айтып бір ақынымыз қалай да бір жүлдеге ілігеді. Өткенде оның бір енді сөз дәлелді болу керек айғақты. Ердің соңы Есет деген біз аймақтық айтыс өткіздік. Осында Есет Көкеұлының 350 жылдығына туғанына орай ұйымдастырылған. Осында сырттан 8 ақын, Ақтөбеден 8 ақын шығарып, солай аймақтық айтыс жасадық. Соның 6 жүлде. Осының үшеуі сырттан келген, бұрыннан жағы алтын домбыра алған атағы бар, немесе халықаралық айтыстан бас жүлде алған, сондай 3 ақынға кетті де, оның екеуі алтын домбыраның иегері, Аспанбек Шұғатаев, Мұхтар Ниязов. Сосын біреуі кім еді, Шалқарбай Ізбасаров, халықаралық айтыстың бас жүлдесін алды. Осы үшеуі алға түсті де, онан кейін біздің ақтөбелік ақындар тұрды. 3 орында қалған. Ал басқа кейбір облыстан келген, жаңағындай үздіктеп келген ақындар біздің балалардың деңгейіне сәйкес келмеді. Бұл яғни біздің ақтөбелік айтыскерлер республика бойынша бірінші деңгейлі ақындардың қатарына қосылғанын көрсетеді. Онан кейін сол арада 3-4 күн өткеннен кейін біз Қандағаш қаласының 50 жылдығына орай Мұғалжар ауданында айтыста болдық. Мұғалжар туған байтағым деген. Оған да сырттан 5 ақын келді, бізден 5 ақын шықты. Соның жаяғы 4 жүлде болса, бас жүлде 1-ші орын, 2-ші орын, 3-ші орын. Осының жаяғы екеуін біздің ақтөбелік айтыскерлер алып тұр. Яғни республикамен салыстырғанда тепе-теңдік ұстап тұрмыз. Сондай халге жеттік біз қазір. Көп-көп рахмет, өреке. Хабарымыздың аяқталар уақыты жақындап қалды. Енді аз ғана уақыт, сондықтан да сіздерге хабарымызға келіп, бүгінгі өткен айтыс туралы, жалпы Ақтөбе облысындағы айтыс өнері туралы аз да болса жұртшылыққа мағлұмат бергендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Шығармашылық табыс тілейміз. Құрметті телекөрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз тамам. Эфирде келесі кездескенше сау-сәлеметте болыңыздар. Рахмет.